Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда мен Мейірлан Алтынбек. Өзен су қоймаларының бетіне мұз қатты, балық аулауға рұқсат, бірақ мұз үстіне көлікпен шығуға тыйым салынады. Облыстық суда құтқару қызметінің мамандары ақтөбеліктерге осыны қатаң түрде ескертеді. Балықшылар қауіпсіздік ережелерін қаншалықты сақтап жүр? Гүлвира Сетенованың репортажында. Елек өзенінің земснаряд ауданы. Мұз үстінде үш балықшыны байқадық. Үшеуі бір-бірінен қашықта отыр. Кенжеғалияға аула отырған балығын санамайды. Қармақты қызық үшін салады. Кәнігі балықшы мұздың қалыңдау тұсын тез тауып, ойық жасап, орналасты. Қалыңдығы 35-40 сантиметр болады. Қазір қауіпті емес, қандай машиналар жүр. Нардам салқы машиналар өтеді. Балықшы Сергей таңертеңнен бері бір келіге жетпейтін балық ұстаған. Ол жасына көңілі толмай тұр. Әр тұстан ой қойып, ыңғайлы жерді көп іздеді. Куда ниже пойдешь на старый земснаряд? За кирпичный мост. Кирпичті көпірінің ар жағында ескі земснаряд ауданында балық сасық. Сондықтан осы жерге келіп балық аулаймын. Мұз қалың, бұл жерде 35 сантиметр. Облыстық суда құтқару қызметі мамандарының айтуынша, қазір Елек пен Қарғалы өзендеріндегі мұздың қалыңдығы 10-12 сантиметр, Ақтөбе су қоймасында 20-25 сантиметр. Мұз үстімен жүруге болады, бірақ көлікпен емес. Мұз үстіне енді машина шығып болмайды, бірақ біздер енді тек балықшыларды құтқарамыз ғой, машиналарды құтқармаймыз біз бұл жерде. Құтқарушылар қармақ салу кезінде қауіпсіздік ережелерін сақтау керектігін де ескертеді. Мәселен, ойықтарды бір-бірінен 3-5 метр қашықтықта ою қажет. Бір жерде 5 адамнан көп топтаспау керек. Мұздың қалдығын біліп алу керек. Қай жерде су ағысы көп болады, солар біліп отыру керек. Су ағыс жерде енді ояқта шамал қиындау болады, болмайды бұл жерге баруға. Мұз бұл жерде сантиметр, 10 сантиметр болуы мүмкін, 8 болуы мүмкін. А тұрған жерде ол 20 сантиметр, 15 болады. Былтыр қысқа балық аулау кезеңде құтқарушылар суға түсіп кеткен 12 балықшыны құтқар, 5 көлікті шығарған. Осы жылы 5 адам құтқарылды. Гүлвира Сетенова, Қанат Аспағанбетов, Тәулік. Облыстық ішкі істер департаментінің дерегінше соңғы 11 ай ішінде кәмелетке толмағандар арасындағы қылмыстар саны 34,4%-ға кеміген. Сонымен қатар тәртіп сақшылары биылдыққа хабар ошарсыз кеткен 87 азаматты тапқан. Жыл басынан бері іздестіру бөліміне 200 адам өздерінің туыстары мен жақындарының жоғалғандығын хабарлаған болатын. Тәртіп сақшылары тәулік ішінде олардың 86 өтініші бойынша жоғалғандарды тұрғылықты жерін анықтап, қазіргі уақытта 114-і бойынша іздестіру ісі қозғалды. Оның ішінде 30-ы кәмелеттік жасқа толмағандар. Яғни тәртіп сақшыларының жедел іздестіру іс-шарасы аясында қазіргі таңда 87-сі іздестірудегі азаматтардың тұрғылықты жері анықталып, олардың 26 кәмелет жасқа толмағандар. Осы күні қазіргі уақытта хабар ошарсыз кеткен әлі де 27 ақтөбелік іздестіру үстінде. Ал мектептерге бекітілген учаскелік инспекторлар мұғалімдермен және ата-аналар комитетімен бірлесе 1,5 мың рет ретке шыққан. Нәтижесінде тәртіп бұзған 288 жасөспірім анықталды. Мектептерде есепте тұрған 1000 оқушының үйін тексерген, 52 оқушы себепсіз сабақтан қалған. 147 кәмелетке толмаған тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылып отыр осы жасалған қылмыстар бойынша. Және де осы ішкі істер департаментінің бастауымен оқу жылының басынан бастап мектептерде қоғамдық қабылдаулар өткізіліп жатыр. Мемлекеттік органдардың өкілдерімен бірлесе отырып, оған ата-аналар, оқушылар келіп, өздерінің мазалап жүрген сұрақтарымен сұрақтарына көмек көрсетіледі құқықтық тақырыпта. Облыс бойынша 186 кәмелетке толмағандар ісі жөніндегі инспектор бар. Олардың 51-і учаскелік полиция инспекторы, 127-сі мектеп инспекторлары. Кәмелетке толмағандар арасындағы алдын алу жұмыстары облыстық ішкі істер департаменті басшылығының ұдайы бақылауына алынған. Мейірлан Алтынбек, Қанат Тасбағанбетов, Тәулік. 8-ші Наурыз көшесінде бүгін үй-күйсіз қаңғыбастар үшін шатыр тігіліп дастархан жайылды. Қайырымдылық шарасын Қызыл Ай қоғамының облыстық филиалы Халықаралық кедейлер күніне орай өткізіп отыр. Шатырдан 40-қа жуық адам ыстық тамақ пен шай ішті, жылы киімдер алды. Айман Болатқызы сабақтайды. Нөмірі 3-ші кәсіптік лицейдің ерікті студенттері 40-қа жуық адамға шақтап ас әзірлеген. Ас мәзірінде қарақұмық жармасы, шұжық, нан, салат және шай бар. 8-ші Наурыз көшесіне шатыр тігіліп дастархан жайылды. Дастархан басына қаладағы үй-күйсіз қаңғыбастар жиналды. Халықаралық кедейлерге көмек көрсету күніне орайластырылған қайырымдылық акциясын облыстық Қызылай қоғамы ұйымдастырды. 1-ші бас берген мақсатымыз бұл мына осы халықтың назарын аудару. Халық тұрғындары ертең көріп айтсын. Жасыратын жоқ, мұшық болсын,
ит болсын, қазір жұрт тамағын беріп, киімін киіндіріп атыр. Соған байланысты, біздің мақсатымыз ол адамның түріне қарамай, нәсіліне қарамай, я ұлтына қарамай, біз көмек беріп атырмыз. Екіншіден, үлкен жұмыс, бұлардың жататын, тұратын жері жоқ, олар бізден ақша сұрамайды. Бұларға тек қана киімменен қазір қыстың кезінде тамақ берсе болады. Қызылай қоғамының облыстық филиалында ескірген киімдер банкі бар, оған киім кешек жер-жерден түсіп, облыс тұрғындарды қажет болмай қалған киімдерін әкеліп тапсырады. Қаңтар айының аяғында мекемеге Финляндиядан қысқы киім кешектер жеткізіледі. Ол киімдер үй-күйсіз қаңғыбастар арасында таратылады. Айман Болатқызы, Алексей Оразов, Тәулік. Бүгін облыстық өнер музейінде жаңа жылдық сыйлықтар көрмесі ашылды. Бір аптаға жоспарланған көрмеде түрлі моншақтардан өрілген әшекей, киізден жасалған ұлттық бұйымдар мен кестелі картиналар бар. Жергілікті шеберлер әзірлеген бұйымдарды кез келген адам сатып ала алады. Қысқы ертегі көрме жәрменкесіндегі кәдесыйлар мен әшекейлер туралы тілшіміз айтып береді. Бүгінгі жәрменкеде шебер Ләйлә Байғанова дайындаған ұлттық бұйымдардың шоқтығы биік тұр. Ол баласы Ерланмен бірге киізден төрт түлікті қоржын мен киіз үйді жасаған. 40 жыл бойы ұстаздық еткен Ләйлә зейнетке шыққан соң ұлттық бұйымдардың түр-түрін әзірлеп жүр. Бүгінде оның қолынан шыққан бұйымдарға деген сұраныс жоғары. Әрісі Еуропа, мұхит асып ақшыға кетті, берісі Ресейде. Қазақ жеріне саяхаттап жұмыспен келгендердің көңілінен шыққан кәдесыйларын ол экспо көрмесіне апаруды ойғалған. Осы көрме жаңа жылға арналған. Жаңа жыл қой жылы. Қой жылы өте жақсы жыл деп бұрынан бері. Қой жылы өте жақсы, молшылық болады. Ырыс болады деп үміттенеміз, сондықтан көрмеге мен өзім ұлттық қазақша, ұлттық нақышта бұйымдарды жасап. Қысқы ертегі көрмесіне барлығы 30-дан астам шебер өз бұйымдарын қойды. Бір апта бойы ақтөбеліктер мен қала қонақтары жаңа жылға арнап сыйлықтар сатып алады. Мұнда моншақтардан әзірленген әшекейлер, тоқылған жылы киімдер, кестелі картиналар мен зергерлердің күміс бұйымдары бар. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Ғылым негіздері бойынша нөмірі 9-шы мектеп гимназиясының оқушылары үздік деп танылып, оларға данышпан үкі табысталды. Бұл 11-12 желтоқсан күндері өткен қалалық пәндік олимпиаданың қорытындысы. Білімділер сайысында нөмірі 21-ші мектеп гимназия оқушылары жүлделі 2-ші орынды еленді. Нөмірі 32-ші мектеп гимназиясы 3-ші орынды қанағат тұтты. Жеңімпаздар 7-8 қаңтар күндері Алматыда өтетін республикалық олимпиадаға жолдама алды. 8-11 класс оқушылары арасында өткен жарысқа қала мектептерінен 1311 оқушы қатысты. Математика, физика, география пәндерімен қоса гуманитарлық пәндері бойынша тапсырмаларды орындады. Сауатты эссе, үздік шығарма номинацияларының жеңімпаздарына қалалық білім бөлімінің мақтау қағаздары табысталды. Біздің түнгі жаңалықтарымыз осындай. Назар салғандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.